Сәлем баршаңызға, қайырлы күн. Менің арнама қош келдіңіз. Бүгін мен сіздермен өте дәмді манты жасайтын боламын. Ол үшін суымызға тұз салып, қолға жабыспайтындай қылып, орташа көлемді қамыр илейтін боламын. Ол қамырды әрине суалалық істеп қоямын, себебі жайғанға өте оңай болады. Ішінде салмасын дайындаймын. Пияз, ет, картошка, сәбіз керек болады. Бірінші пиязымды өте жұқа қылып турап, қызып тұрған кішкене майға қызарғанша қуырып алатын боламын. Содан соң сәбізімді үккіштен өткіземін. Картошкамды кубиктап турап, етті майдалап турап аламын. Әрине фарш қоссаңыз да болады. Қамырды өте жұқа қылып жайып, осылай әдемі етіп түйіп аламын. Содан соң мантываркамызды майлап, орналастырып, 40-45 минут пісіріп аламын. Ендеше міне манты дайын. Егер де сізге осындай манты ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басып, коммент қалдыра кетіңіз.